Қала тұрғындары білім беру саласындағы бірқатар мемлекеттік қызмет түрін электрондық форматта ала алады. Бұдан былай баланы балабақша кезегіне қою, бірінші сыныпқа қабылдау жөндегі өтініштерді электрондық нұсқада тапсыруға болады. Бұл жүйелердің артықшылығы туралы кеңірек өңірлік коммуникациялар қызметінің баспасөз брифингінде айтылды. Компьютер, смартфон және мобильді құрылғыларды қолдана алатын ата-аналар Индиго бағдарламасы негізінде құрылған платформаны өз бетінше пайдалана алады. Оны елордалық мамандар әзірлеп шығарған. Ақпараттық жүйеде скорингтік үлгілер бар. Яғни ақылды жоба бүлдіршіндерді жас санаты бойынша іріктеп, жеңілдікті алу тәртібін адамның араласуынсыз өзі белгілейді. Қала бойынша балабақшалардың атауы ортақ базаға енгізілді, яғни барлығы үшін кезек бірыңғай болады. Ата-аналар кішкентайларына қажетті қазақ, орыс және коррекциялық топтарын таң электрондық нұсқада өтініш береді. Ендігісін әкімдіктегілер емес, бағдарлама өзі реттейді. Жасымен таңдаған тобына сай балғындарды іріктейді. Кезекте ол 2000-ші болып тұрса да, 10-ші тұрған адамнан бұрын балабақшаға орналасу мүмкіндігі бар. Босаған орындар сол күні-ақ интернетке шығады. Порталдағы деректер күн сайын жаңартылады. Осыған ұқсас ақпараттық бағдарлама мектептер ішінде ойлап табылған. Ол Сакура деп аталады. Бұл IT өнімдер еліміздің 25 қаласында жұмыс істеп тұр. Аталған жұмыстар цифрлық Қазақстан бағдарламасы аясында атқарылуда. Білім бөлімінде 27 мемлекеттік қызмет атқарылады. Соның ішінде ең сұранысқа ие баланы балабақшаға кезекке тұрғызу, екіншісі балабақшаға жолдама алу. Одан кейін бүгінгі мынау 1-ші қыркүйекке байланысты жаз мезгілінде, көбісінде жаз мезгілінде балаларды 1-ші сыныпқа қабылдау. Порталды ата-аналар мен мұғалімдер тегін пайдалана алады. Берік Қасен, Кристина Горбаченко, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.